Түркістандағы Қожа Ахмет Ясауи кесенесінде жұмыс істейтін гид-күзетші Ілияс Талғатбекұлы әлеуметтік желіде тараған бейне жазбадан кейін танымал болған еді. Welcome to my Kazakhstan, welcome to my city and just show just feel and Ілияс Талғатбекұлының кесене ішінде шетелдіктерге ағылшын тілінде сөйлеп тұрған сәтін туристтер түсіріп алып желіде таратқан еді. Содан бері оны жұрт дереу танып сәлемдесетін болған. Күзетшінің сөзінше ол бұған дейін такси жүргізушісі болған. Сол кезде де туристерді тасымалдап білген ағылшын тілімен көмектескен екен. Ал кесенеге жұмысқа 3 ай бұрын орналасыпты. Содан бері шетелдік қонақтарға қолдан келген көмегін аямаймын дейді. Саяхаттап келушілер көбіне тамақтанатын, қыдыратын орындар жайлы сұрайды. Ол тек жол көрсетіп қана қоймай, кесене туралы ақпарат беруге де тырысады. Ал ағылшын тілін өз бетінше үйренген. Ол үшін ешбір жоғары оқу орнына түспеген және арнайы курстарға да қатыспағанын айтады. Өзімді өзім үйреттім деп айтам. Кітап оқу арқылы, керек десеңіз телефонды түгі ағылшын тілін өткізіп алып дегенде сондай кішкене-кішкене детальдердің бәрін өзгерттім өзім күнделікті өмірімде. Шынайы адаммен сөйлесіп, ондай бір ана жер бір сабаққа алып аламайтын бір білімді баласың, шынайы адам, шынайы әңгіме.